Е, сен сонда балалар үйінде өстің ғой да, иә? Иә, че, иә, өстім шынымен де бала. А че, тамақ бере ма жақта? Иә, береді. Иә, не ғой, сен, кстати, папам басқа дейді ғой, басқа елдікі дейді, шын ба сол? Жоқ, қазақ. Сен ана неге түрің қап қара, жуынбайсың ба или сол цветі сондай ма? Цвет сондай ғой, братишка, биология ұқсайды. Сонда атаң түрмеге алып кеткен ғой, иә? Иә, сол алып кеткен, сол бағана нечаянно адам өлтіріп алған ғой, сөйтіп алып кетті. Сен андай ақшаға сатылады дейді ғой да, реклама беріп или батырға тамаққа сатылады дей ма, сол үшін не дейсің? Өтірік әңгіме ғой, біреу біреуден айтып жүрген да. Апаң сонда ажырасып кетіп, үйленіп жатыр, иә, бесінші рет? Иә, енді оның өмірі ғой, болып тұрады. Бля, базар жоқ, алты баласы бар, иә, еще. Иә, алты баласы бар. Той ма ертең? А? Той. Иә, сол той. Шақырасыңдар Келесің ма? ба, келесің ба? Қалай болады бесінші рет үйленіп жатқан адам тойына? Е, родной, ана осы сен далаға шыққан сайын күнде мен алып беремін да, сен ақшаң жоқ па, сол бір Жылап жұмыс тұрсың ба, жасау не? деген жоқ па, а? Жылап тұрсың ба, не? Жоқ, сіз жылап тұрған жоқпын, просто сұрап жатқаным. Жоқ, сен де жұмысқа осы жақында кірдің ғой. Мен де күнде. Жоқ, өйтіп істемей ақ қойшы, жұмысқа кірдің ғой қазір жақында. Жақсы онда.